Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесі қарсаңында Қарағандыдағы жекеменшік клиникалардың бірінде ұлттық мәдениет фестивалі өтті. Тұңғыш рет ұйымдастырылған игі шараны енді дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіп тұрамыз дейді дәрігерлер қауымы. Бүгінде аталған емдеу мекемесінде 20-дан астам ұлттың өкілі еңбек етеді екен. Ұжым өте тату, сондықтан жұмысымызда берекелі дейді клиника басшысы. Бұл күні абзал жандар ақалаттарын ұлттық киімдерге ауыстырып мерекенің көркін қыздырды. Жұрт ұлттық тағамдардың сан түрі самсаған дастарханнан дәм татып, мерекелік концерт тамашалады. Ал фестиваль соңында үздік ұлттық киім, үздік тағам жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Үлкен кісілер айтады, осында соғыс уақытында кісілер келгенде, кәрістер болсын, басқа ұлттар болсын, олар өз жерде өзінің екінші несін отанын тапты. Қай халық болса, оның бәрін бауырымызға тартатын халықпыз ғой, сондықтан бізге бұл күн ерекше деп айтамыз. Бәрімізге тілейтін денсаулық, бірлік, байлық.